Анель Рустемова алғашқы айналымнан шықты. Мен толығырақ келесі сюжетте айтып берсін. Бәрін айтып қойдым ғой? Бағдарлама сахнасында осы жолы көрерменді ерекше әсерге бөлеген ретро әндер шырқалды. Қатысушылардың образы да тақырыпқа сай таңдалыпты. Тіпті шығармаларын ностальгияға бөленіп тұрып орындағандар да табылды. 10-шы класта, 8-шы класта, 16 жастан өткеннен кейін жүрек қозғалып махаббат оянады ғой. Сол кездегі ішімізде жүрген әңгіме бар. Ал Зәуреш Ахметжанованың образы тіпті ерекше. Дарико апаның стилін салғанымыз ғой енді. Опера әншісі Сүндет Байғожин де сахнадағы жұбынан қалыс қалар емес. Ескірмеген махаббат деген әнді білесіздер ме? Сол бүгін басқан айтамыз. Ол ән болмайды. Бұл жұп сахнада Ескендір Хасанғалиевтің әдемау әнін нақышына келтіре орындап, оң бағаға ие болды. Бұл шығарылым тосын сыйға да толы. Қатысушылар мінсіз өнер көрсету үшін сахна сыртында жұптаса дайындалса, Жүсіп Ақшора бар шаруаны жалғыз өзі тындырып жүр. Шақсат аяғынан қалады дегенде аяғы ақсап қалып, тайып жығылып, құлап. Жатыр, Құдай қаласа келесі шығарылымда келетін шығар деген үміттеміз, үлкен үміттеміз. Ол кісі сәлем айтып жатыр. Дәстүрлі әншінің жоғын білдірмей, осы сайыста Жүсіп Ақшораны қолдау үшін Junior Eurovision байқауының жүлдегері Қарақат Башанова да келіпті. Десе де Жүсіп Ақшора бұл жолы көрермен берген дауыспен ақ келесі айналымға өтем деп өзін сендіріп жүр. Дауыс беретін ағайындарымызға, құтышқандарымыз бар, құдаларым айтқам, дегі жаттарым айтқам, достарыма бәрін айтып қойғам, дауыс беріп тұрындар маған деп. Атырау, Ақтау, Ақтөбе, Оралдағы, Алматы, Астана, Нұр Сұлтан, бәріндегі ағайын достар, бәрі дауыс беретін болып тұр ғой. Ерекше көңілді болып жүрген Алмат Сақатов өзіне тым сенімді көрінгені дәу баста. Не десем екен, не десем. Бірақ бұл жолы актерде қорқыныш сезімі басым. Уақыт тығызды. Әнді кішкене сәл бір-екі күн кеш беріп қалса, оның қасындағы ол әйелің емес қасында жүрген мысалы үшін. Ол біреудің әйел, біреудің тірлігі, бала шағасы бар. Оның әйелдің жұмыс көп қой. Ол да үлгермей жатады. Оның екеуміз кеп қосылып бір-екі күн өлең айтып дайындаламыз. Оның арасында менің жұмыстарым шығып қалады. Сондықтан да сондай қиналыс бар. Сонда да қалың көрерменді ностальгияға бөлеу бұл жоптың қолынан келді деп сендік. Киімдерінен бастап сахналық қойылымына дейін баса назар аударған олар шығармаларын шебер орындап шықты. Ойлайсың ба, жаным, ойлайсың ба, балалы сезімге ойлайсың ба, өмір саған жаны сұрайтын ба, құлманты ма, тағдыр мұңайтын ма. Ал Еркін Нұржан мен Шынар Жанспекова бүгін Төлеген Мұхамеджановтың лирикаға толы «Іңкәрім ай» әнін нақышына келтіре шырқады. Мені ойладың ба, тойын, тойладың ба, «Іңкәрім ай, Іңкәрім, Іңкәрім ай». Еркіннің жүрегіне, әніне, даусына, үніне, ән сәлу мәнеріне өте жақсы көрем, қашықпын жақсы көрем. Дегенмен бұл жұп алдағы уақытта басқа қырымызбен таныламыз деп уәде етті. Көрермендерден, халықтан қолдау күтеміз. Біздің әлі айтатын әндеріміз көп, біз әлі рэп айтуымыз керек, иә? Билеуіміз керек. Билеуіміз керек. Соңғы шығарылымдардан байқасаңыз, қатысушылар арасында рэпке қызығушылар көбейген. Өзім сәл өзгергім келеді, басқа образдар іздегім келеді тағы да. Мүмкін рэп айтады. Өзіме әлі қанағат
таңдырылған жоқпын. Әр қатысушының образын ерекше етіп дайындау үшін стилистер күн-түн демей киімнің бәрін өз қолымен тігеді екен. Мысалы, бір аптада 14 жұптың 7 жұбы шығады. Ол 14 адам деген сөз. Оның артында тағы да емпелейтін бейшілер бар мысалы. Бас аяғы қанша киім тігесіздер сонда? Аптасына өдірге айтпайым, бір 150, даже олдан 150-ден көп бір образ шығаратын шығармыз. Ал жұлдыз Өмірғали бұл жолы дайындықтың аз болғанын айтып ағынан жарылды. Бұл кісі таразда тұрады, мен Алматыда тұрғаннан кейін кездесетін уақыт болмады, мүмкіншілік болған жоқ. Сол себепті тек қана астанада келіп, бір-бірімізді көріп, сөйтіп әнді орындап дайындалған түріміз болған. Алыстан ат терлетіп келетін қатысушыларға елордалық өнерпаздар мейлінше қолдау көрсетіп жүр екен. Біз әдейі ана Алматыдағылар, біз онлайн дайындалып жатырық, бұлар кезес дайындалып жатыр деп айтпау үшін біз онлайн дайындалдық. Осылайша өзгелерді қолдаймын деп ниеттенген актер сахнада дауысын жоғалтып ала жаздапты. Оған жоба дайындығымен қатар жүретін спектакльдер де әсер етсе керек. Атмен жасамай спектакльді ойнап шықтық. Соған да шүкір дейміз. Сол ертесіне спектакль біткеннен кейін, ертесіне тіптен дауысым шықпай қалды. Өзін өзі емдеп жүрген актер. Барынша осындай ыстық шай ішуге, қайта-қайта ыстық шай ішуге тырысып жатыр. Маржан Арапбаева мен тамаша өнер көрсетті. Сахна сыртында билей жөнелген Бейбіт Көшқалиевтің көңіл күйі бұл жолы көтеріңкі. Today we will sing in Kazakh language. Мен ойлаймын, бүгін біз ұшып кетпейміз, жақсы өнер көрсетеміз. Лирика ішінде драмасы бар. Бір мини-клип болады. Ал Анель Рустемова сахнаға туфлимен емес, пуантымен шығып өнер көрсетті. Жұлдыз Өмірғали өз жұбын іздеп әлек. Қайда жүрсің Алғали? Жүрмін ғой мен күтіп мұнда Алғали. Ақыры Аманғали Сыпабеков табылды. Бір-бірімізді түсінбей қалдық та. Ол Аманғали екеміздің жайымыз емес, басқа кісілермен. Сол себепті кішкене Аманғалидің көңіл күйі түсіп қалды. Сахнадағы жұбын тауып, көңілі орнына түскен жұлдыз Өмірғали сахнада еш уайымсыз өнер көрсетіп шықты. Екі жолдас, екі бақыт көптегі, төбемізде тұрып алды кетпелі. Дегенмен Қазылар алқасының сынынан кейін жаны нәзік әншінің көңілі босап қоя берді. Аманғали Сыпабеков біраз толқыған секілді. Негізі дайындыққа сөзін жаттауым қиын болды мен. Сөзін жаттауым және неге түсуім қиын болды. Ритімге түсуі қиын болды. Сөйтіп әділ қазылар қойған ұпай саны бойынша бұл жұп ең төменгі орынға жайғасты. Вечерге сағат 8-де кетіп, онда қайтып келіп шығасыз. Жоқ, бүгін көрерменнің дауыс беруін күту керек. Жүгірген жетпейді, бұйырған кетпейді, өзің бұйырған дәрежесін алып жатады. Бұның бір жаман жері, әр қатысқан сайын біреуің шығы еп тұрады кесім. Мен саған дауыс бердім, братан. 14. Бәрекелді жомарттық танытқан Бейбіт Қошқалиевтің өзі тыңдармандарына үміт артқан болуы керек. Дегенмен олар сенімді ақтамады. Кім бүгін ұшып кетеді өлесі? Оны айта алмаймын, өткен білмейін, мен де ұшып кететін боларым дегенде оған. Осылайша бұл жолы Бейбіт Қошқалиев пен Анель Рүстемова жоба егіз лебі жобасымен қош айтысты. Ал қалған қатысушылар көрерменді тәнтетіп ән бәйгесінде озық шығу үшін барын салады. Сондықтан әрсенбіде ұлттық арнаңыз қосулы болсын.